өлтіріп қойды дегеннің бәрі содан басталған. Ұланғазыр Қами тек хиджаб киетін қызға үйленетінін айтты. Отандық эстрада жұлдызы Ұланғазыр Қами хиджабқа қатысты ойын айтты. Ол қазіргі уақытта отбасындағы жанжалдардың туындауына да осы мәселе себеп екенін алға тартты. Өнер иесі болашақта тек хиджаб киетін аруға үйленетінін де жасырған жоқ. Эстрада жұлдызының видеосы әлеуметтік желісінде тарады. Күйеуі әйелін өлтіріп қойды дегеннің бәрі хиджаб кимегеннен басталған шаруа. Ұстаздар баяғыдан айтып келе жатыр. Ондай оқиғалар көп негізі. Әйелі санын жалтыратып көшеге шығады. Одан соң біреу оған қызығады. Оны күйеуі естіп өлтіріп қояды. Хиджаб арабтікі, неге адасасыздар? Оның бәрін шешеді бір күні дейді. Шешпейді. Шын түсінген әйел басын кесіп алса да шешпейді. Көп айтпай-ақ қояйын. Ешкімде менің шаруам жоқ. Мен ертең әйеліме кигіземін. Басқалары кигізе ме, шешіндіре ме шаруам жоқ. Өзімдікіні кигіземін. Бұған көнетін әйел аламын. Көнбесе алмаймын. Бастысы оның не үшін керек екенін түсініп тұрмын және оны түсінетін әйел іздеймін, дейді видеода Ұланғазыр Қами. Осы ретте мен хип мен хиджаб киюдің өзі үшін қандай маңызға ие екенін түсіндіре кетті. Ал енді неге хиджаб кигізесің десеңіздер, ер адам туғаннан бастап өлгенге дейін жауапкершілік алады. Ал үйленгеннен кейін екінші адам үшін де саған жауапкершілік жүктеледі. Ақыретте екі адам үшін сұраласың. Сол үшін де ертең хиджаб киіп дұрыс жүрмейтін әйел болса, үйленбей-ақ қойған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені өзімізді қатыра алмай жүргенде екінші адам үшін сұралғым келмейді, деді Ұланғазыр Қами. Сіздермен болған жаңа жаңалықтар арнасы. Арнаға тіркеліп жаңа жаңалықтармен таныс болыңыздар.